Сәлем, достар! Сенің канал М канал. Мен Майнкрафттан KFC деген кафе аштым, короче. Міне, қараңыздар, KFC, KFC деп жазылып тұр, қазақшасы, ағылшыншасы. Короче, міне, мына жерден ашқан кезде заказдар қабылданады, короче, ала береміз заказдар. Короче, мына жер есікті ашасың, жауып жүресің. Міне, осы жерде, короче, тамақ дайындайсың. Майнкрафттың обновлениесінде осындай өтірік заттар шықты да, химиялық. Сондықтан андай тамақ жасауға бір нәрсе, бір нәрсе, мынау тамақ жасаудың рецепттері, сондай кітаптар ғой. Және мында мынау кола, мынау KFC, мынау диетический сок, сондай, короче, достар. Мен бүгін осындай KFC деген бір нәрсені ашқан болатынмын. Төбесіне KFC деп жаздым, короче, достар. Мынаны қараңыздар. Ана сыймай қалған соң кішкене мына жағына тигізбей жазып, KFC деп жаздым. Алда тағы осының жанында магазин шығатын болады. Мен магазинді шығаратын боламын. Сол видеоны күтсеңіздер, осы видеоға әрине 100 лайк және менің каналыма 50 подписка жинап тастайық. Сразу, достар, мен бүгін қуанып отырмын. Менің каналымда 8 подписчик жиналды. Ойлаңдаршы, достар, менің каналымда 8 подписчик жиналды. Соған рахмет олғанда Аллаға шүкір. Тезірек маған 50 подписчика жинап тастаңдар. Бүгін маған 8 подписчика жинады адамдар. Короче, соны қуанып отырмын, және лайктар көбейіп, және менің каналымды көрген адамдар көп болды. Қараңыздар, міне, экраннан шықты. Көрдіңіздер ме, 46 бір нәрсе, бір нәрсе адам көрген. Ақпараттардан қарасам, достар, сендерге рахмет, сау болыңдар. Бүгін мен сендерге KFC кафесін ашқанымды көрсеттім. Алда және осы жерде, міне, тура осы жерде магазин шығатын болады, достар. Сау болыңдар.